АЭС халықаралық консорциум негізінде салынатынын бүгін үкімет растады. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр атом электростанциясының құрылысына қай мемлекеттерден мердігер тартылатыны 2025 жылға қарай анықталады деді. Кто будет членом этого консорциума? Халықаралық консорциумға кімдер мүше болатыны, құжаттама қашан дайындалатыны, мердігер бойынша шешім қашан қабылданатыны келесі жылы белгілі болады. Техникалық экономикалық негіздемені дайындауға бір жыл, жобалық сметалық құжаттамаға бір жарым жыл кетеді. Содан кейін ғана құрылыс басталады. Жауапкершілік өте зор. Өйткені атом электростанциясы қауіпсіздігі бәрінен жоғары. Жалпы құрылыс 10 жылға жоспарланып отыр. Сондықтан үкімет мүшелері осы уақыт аралығында нысанның құрылысына бас аяғы қанша қаражат кететін кесіп айталмайды. Себебі жыл сайынғы инфляция бастапқы болжамдарды ығыстырып, құрылыс материалдарына кететін шығынның екі есе қымбаттауы да мүмкін деді Роман Скляр. Консорциум негізінде бой көтеретін АЭС-ті 5 мемлекеттің компаниялары салмақшы. Әзірге Қазақстан тарапының өзге мемлекеттерге қоятын шарттары мен талаптары дайын емес. Референдум енді біткендіктен заңды құжаттық мәмілелер алдағы бір жылда қолға алынбақшы. Он состоит из целого ряда объектов. Атом электростанциясының өзі бір ғана нысаннан тұрмайды, бірнеше нысандардан құралады. Соған сәйкес құрылымы да әр түрлі болады. Біздің міндетіміз әр елдің жақсы, озық деген технологияларын пайдалану. Халықаралық тәжірибеде мұндай тәсілдер сәтті қолданылған. Бастысы, энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етеміз. Балқашқа зиянын тигізбеуді қатаң қадағалаймыз.